Былтыр ақпан айының соңында қала көшелерінің бірқатарын су басқаны белгілі. Кейбір аудандарда тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіруге тура келген болатын. Биыл ондай жағдайды болдырмау үшін алдын алу шаралары қолға алынуда. Жиын барысында әкімдіктің тиісті бөлімдері мен төтенше жағдайлар басқармасы өкілдері өз ойларын ортаға салды. Согласно утверждённого плана городской комиссии Төтенше жағдайлар жөніндегі қалалық комиссияның 2022 жылға арналған бекітілген жоспарына сәйкес шаруашылық аумақтарының нысандарын төтенше жағдайлардың салдарынан қорғау бойынша уақытылы шаралар қабылдау мақсатында ақпан айында негізгі мәселелер бойынша қалалық төтенше жағдайлар комиссиясының кезекті отырысы жоспарланған. Бұл көктем 2022 республикалық оқу-жаттығу аясында Семей қаласын қорғау және мемлекеттік жүйенің күштері мен құралдарын дайындау туралы 2022 жылға арналған су тасқыны кезеңіне дайындық. Қаламызда су алу қаупі бар 60 көше анықталған. Бұл арықтардың суағарлардың болмауымен қатар мұз бен қар суының бітелуімен байланысты. Жиын барысында қала әкімі бірнеше жайтқа көңілі толмайтынын жеткізді. Сала мамандары іс-әрекет алгоритмі мен нақты жұмыс жоспарын жасамаған. Сол себепті оларға шаһар басшысы тарапынан сын айтылды. Мы её будем делать совместно с вами. Вы свое видение и видение наших специалистов. У вас вы должны говорить им и конкретно уже по ним уже определять план мероприятий, чьи план четких действий. Обязательно меня. Вы бы субасты бетте. Жгур партан жига нас остатокнгар. Ол соответствует ли той мощности, которую необходимо выкачивать, или не соответствует точкам кармат. Главное, чтобы туда привезти эту мотопомпу. А парнда да ваткнули, все сидит. Жиын соңында қаланың 16 ауданында 52 шақырым жаралар мен арықтар бар екені айтылды. Шаһар басшысы оларды бақылауға алып, арықтарды мұздан, қоқыстан тазартуды тапсырды. Содан кейін қала әкімі төтенше жағдай кезінде жұмылдырылатын арнайы техника мен жеке құрамның жұмысын көрді. На сегодняшний день все меры, в принципе, бүгінгі күні барлық шаралар жүріп жатыр. Ертіс өзенінде жарылыс жұмыстарын жүргізуге арналған және қар шығаруға арналған құралдар бар. Барлығы бюджетте қарастырылған және бүгін ертеңнен бастап қар шығаруды бастау туралы тапсырма берілді. Біздің проблемалық 57 көшемізде әдетте қар мен су жиналады. Бұл Таткрай, Казкрай, Красный кордон, Шығыс кенті және Жоламан ауданы. Сондықтан ертеңнен бастап бұл аудандарда қар шығару жұмыстары басталады. Арнайы техника мен жеке құрамның жұмысын көрген қала басшысы мен бөлім жетекшілері Красный кордон аймағындағы учаскелердің біріне барып, арықтарды қоқыс пен мұздан тазарту жұмыстарын көрді. Айта кетейік, жалпы су тасқыны бойынша төтенше жағдайдың алдын алу мақсатында жеке құрамнан 417 адам, 269 техника, 40 мотопомпа мен 5 жүзу қайығы жасақталған. Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.